Саламатсыңдар ма оқушылар? Менің аты жөнім Нұртаева Сандуғаш Жолдасбекқызы. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы алкандар және алкендер. Сабақтың мақсаты алкандардың химиялық қасиеттерін сипаттау және оны реакция теңдеулерімен дәлелдеу. Етен мысалында алкендердің химиялық қасиетін оқып үйрену, химиялық реакция теңдеулерімен дәлелдеу. Алкандар көміртектің барлық атомдары дара сигма байланысымен байланысқан, жалпы формуласы CN H2N қосу 2 болатын қаныққан көмірсутек. Алкандар оттектің артық мөлшерінде жанғанда көміртек диоксиді мен су түзіледі. Бұл процесс толық жану деп аталады. Алканның жануы кезінде көп мөлшерде энергия бөлінеді және түзілетін өнімдер улы емес. Егер оттек жеткілікті мөлшерде болмаса, көміртек диоксиді мен судан бөлек көміртек моноксиді де түзіледі. Бұл реакция толық емес жану деп аталады және реакция нәтижесінде өте улы газ көміртек моноксиді түзіліп, жану барысында бөлінетін энергия мөлшері де аздау болады. Егер оттек мөлшері өте аз болса, қарапайым көміртек және су түзіледі. Толық емес жанудың бұл түрі де жағымсыз саналады. Өйткені бөлінетін энергияның мөлшері өте аз болады. Алкандардың химиялық қасиеттері: алкандар орын басу, айырылу, изомерлену және тотығу реакцияларына түседі. Алкандардың басқа көмірсутектерден ерекшелігі олардың құрамындағы көміртек атомдарының валенттіліктері толығымен сутек атомдарымен қаныққан. Сондықтан алкандар қосылу реакциясына түспейді. Жалпы химиялық инерттілік алкандарға тән қасиет. Көміртек, сутек және көміртек байланыстары тұрақты және берік болып келеді. Сол себепті олар жоғары температурада қыздырылғанша немесе ультракүлгін сәулеленудің әсеріне ұшырамайынша үзілмейді. Сол себепті алкандар көптеген негіздердің әсеріне ұшырамайды. Сонымен қатар, дара байланыс түзетін сутек және көміртек атомдарының қышқылдармен әрекеттесуге қатысатын бөлінбеген электрондары болмайды. Алкандардың химиялық қасиеттерінің реакция теңдеулерін жазайық. Жану реакциясы. Кез келген органикалық зат жанғанда көмір қышқыл газы мен су молекуласына ыдырайды. Метанды жаққанда көмір қышқыл газы мен су молекуласы түзіледі, реакция теңдеуін теңестіреміз. Екінші, айырылу. Алкандар айырылу реакциясына түседі. Метанды 1000 градус температурада қыздырғанда көміртек пен сутекке ыдырайды. Ал егерде метанды 1500 градус температурада қыздыратын болсақ, қанықпаған көмірсутек ацетилен мен сутек газына ыдырайды. Алкандар орын басу реакциясына түседі. Алкандардың азот қышқылымен әрекеттесуін нитрлеу реакциясы деп атаймыз. Басқаша Коновалов реакциясы деп те аталады. Этанды азот қышқылымен әрекеттестірген кезде нитроэтан және су молекуласы түзіледі. Алкандарға тән сапалық реакция. Бейне көрініске назар аударайық. Метан және хлор газдарын қараңғыда араластырғанда олар реакцияға түспейді. Алайда қоспаны ультракүлгін сәулеленуге ұшыратса, реакция қарқынды түрде жүре бастайды. Бос радикалды орынбасу реакциясы деп аталатын бұл реакция 3 сатыда жүреді. Олар тізбектің басталуы, дамуы және үзілуі деп аталады. Алкандардың сапалық реакциясының химиялық реакция теңдеуін жазайық. Алкандарға тән сапалық реакцияның химиялық реакция теңдеуін жазайық. Бірінші, метанды хлор газымен әрекеттестірген кезде хлор метан өнімі алынады. Екінші реакцияда дихлор метан өнімі түзіледі. Үшінші реакцияда трихлор метан, төртінші реакцияда тетрахлор метан өнімдері түзіледі. Бұл реакциялар тізбекті реакция деп аталады. Бірінші тапсырма. С5H12 пентанның жану реакциясының өнімдерін жазыңдар. Жауабын тексеріп көрейік. Кез келген органикалық зат жанғанда көмір қышқыл газы мен су молекуласына ыдырайтынын еске түсіреміз. Пентанды оттекпен әрекеттестірген кезде 5 молекула көмір қышқыл газы мен 6 молекула су түзіледі. Алкендер. Молекула құрамында бір қос байланысы бар, жалпы формуласы CN
H2N болатын қанықпаған көмірсутек. Қарапайым өкілі этилен. Экранға назар аударайық. Ең қарапайым алкен этиленнің молекуласындағы қос байланыстың құрылымын қарастырайық. Әрбір көміртек атомы басқа 3 атоммен, 2 сутек атомымен және көршілес көміртек атомымен байланысады. sp2 гибридтелген орбитальда орналасқан 3 валенттік электрон сутек атомдармен 2 байланыс және көміртек атомдары арасында 1 байланыс түзеді. Орбитальдарды тұтастай жабу нәтижесінде пайда болған бұл мықты байланыстар сигма байланыс деп аталады. Жүйе тұрақты болу үшін байланыстар жазықтықта 120 градус бұрышпен орналасуы керек. Нәтижесінде суретте көрсетілгендей жазық бетті құрылым пайда болады. Бір электрон атомдармен анықталатын жазықтыққа перпендикуляр гибридтелмеген p орбитальда қалады. Ол дәл осындай p орбитальда орналасқан басқа электронмен химиялық байланыс түзеді. Параллель p орбитальдарды көлденең жабу нәтижесінде пайда болатын байланыстың бұл түрі пи байланыс деп аталады. Ол ковалентті байланыс және ол сигма байланыстан үстіңгі және астыңғы екі аймағының болуымен ерекшеленеді. Сол себепті осындай байланыс түзетін электрондар делокализацияланған деп аталады. Пи байланыс түзу үшін оны құраушы атомдардағы p орбитальдар бір-біріне параллель орналасуы керек. Осыған байланысты қос байланыс айналасындағы атомдар бір жазықтықта орналасады. Сол себептен этилен молекуласы жазық құрылысты болып келеді. Алкендердің химиялық қасиеттері. Видеоны тамашалап көрейік. Сутек пен хлор арасындағы электр терістілік айырмашылығына байланысты хлор сутек молекуласындағы сутек атомы ішінара оң зарядқа, ал хлор атомы ішінара теріс зарядқа ие болады. Қосылу реакциясының бірінші сатысында хлор сутек молекуласы этилен молекуласына жақындап, электронға бай қос байланысқа, оң полюсын бағыттайды. Енді пи байланыс үзіледі де, бұл байланысты түзетін электрондық жұп хлор сутек молекуласының оң зарядталған ұшына қосылады. Мұндай өзгеріс нәтижесінде хлорид анион және карп катион деген атаумен белгілі оң зарядталған химиялық бөлшек түзіледі. Келесі сатыда хлорид анион химиялық белсенді карп катионды шабуылдап, хлор этан түзіледі. Алкендердің химиялық қасиеттерінің реакция теңдеулерін жазайық. Жану реакциясы. Кез келген органикалық зат жанғанда көмір қышқыл газы мен су молекуласына ыдырайтынын еске түсіреміз. Этиленді оттекпен әрекеттестіргенде 2 молекула көмір қышқыл газы мен 2 молекула су түзіледі. Алкендер қосылу реакциясына түседі. Қосылу реакциясында С2H4 қосу H2 нәтижесінде С2H6. Бұл реакция алкендердің гидрлену реакциясы деп аталады. С2H4 қосу хлор 2 нәтижесінде С2H4 хлор 2 өнімі түзіледі, дихлор этан деп аталады. Бұл реакция алкендердің галогендену реакциясы. Алкендер галоген сутектермен әрекеттескен кезде Марковников ережесіне бағынады. Бұл ереже бойынша алкендер галоген сутектермен әрекеттескен кезде алкендердің құрамындағы қос байланыс орналасқан көміртектің сутегісі көп көміртегіне сутек атомы келіп қосылады. Ал галоген сутегісі аз көміртекке барып қосылады. Алкендер полимерлену реакциясына түседі. Этиленді полимерлегенде полиэтилен алынады. Алкендердің сапалық реакциясы. Калий перманганатының күлгін түсін немесе бром суының сары түсін түсіздендіру арқылы жүреді. Бұл реакциялардың химиялық реакция теңдеулері экранда көрсетілген. Бром суын түсіздендіру реакциясы галогендеу реакциясы деп те аталады. Екінші тапсырма. С4H8 бутен 1 қосылысының хлор сутекпен әрекеттесу реакциясын жазыңдар. Жауабы. Бұл реакцияны жазбас бұрын Марковников ережесін еске түсіреміз. Галоген сутектің құрамындағы сутек атомы бутен 1 молекуласындағы бірінші көміртекке барып қосылады, ал хлор атомы екінші көміртекке барып қосылады. Осылайша түзілген өнімнің атауы 2 хлор бутан. Осымен балалар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Хош, сау болыңдар.